оңтүстік өңірі жанға жайлы, табиғаты тамаша. Ну орманы мен сарқыраған өзені, сылдырғаққан бұлағы көп. Нағыз жердің жәннаты дерсің. Шуақты өлкеміз күн өткен сайын көркейіп, көріктеніп келеді. Ауыл аймақты көгалдандыру бір бөлек. Гүлдендіру жұмысы да жүйелі түрде жүзеге асуда. Ал Шымкент жасыл қала. Бұл статус сақтап қалу үшін қалада көгалдандыру жұмыстарына ерекше көңіл бөлінуде. Шымқалада гүлдендіру жұмысына елтеді тұрмыс бәйтерек, жасыл қала жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері жұмылдырылған. Көгалдандыру бағытында 500-ге жуық адам жұмыс істейді. Соның тең жартысы гүл егумен айналысады. Айта кету керек, биылғы жылы Шымкентте 15,000 шаршы метр жерге гүл көшеттерін отырғызу жоспарланған болатын. Гүлзарлардан бастап жол жиектеріне және қала ортасына егіліп жатқан көшеттердің арасында маусымдық және көпжылдық көшеттер бар. Бір ғажабы, қаладағы гүлдердің көбі қара күзге дейін жайнап өсіп тұрады. Қазір бір жылдық гүлдер алынып тасталып, орнына суыққа төзімді көктем маусымында гүлдейтін қызғалдақ гүлдерінің көшеттері қондырылды. Ал қыс бойы сәнін жоғалтпайтын роза, раушан гүлдерінің бұтақтары ретке келтіріліп, күтіп баптау жұмыстары атқарылады. Айта кету керек, шаһардың шырайын келтіретін көгалдандыру гүлегі жалпы күтіп баптау жұмыстарына қала бюджетінен жыл сайын қомақты қаржы қарастырылып отырады. Биыл бұл тірлікке 893 миллион теңге бөлінді. Қаржылай қамқорлықтың арқасында шаһардағы саябақтар мен гүлзарлар көз тартарлықтай көріктене түскен. Қала тұрғындарының серуен құрып демалатын аймағына айналған. Гүлдер гүлденіп жатыр, шөптер көгеріп жатыр. Жүретін жеріңіздің бәрі таза, қоқыс жоқ, қаламыз өте өркенетті өсіп келе жатыр. Әкімшіліктерімізге көп рахметімізді айтамыз. Гүл көбейе берсе, көгеріс көгере берсе, елімізде өсе береді ғой, өркенет өсе береді. Қанша гүл көп болса, қанша көгеріс көп болса, мысалы үшін, мынау тазалық болса, біздің денсаулығымызға пайдалы емес па? Гүлдің өзі қанша бір аллергияларды жоғататын, ауруларды құртатын нәрсенің өзі гүл. Шөп, көгеріс, гүлдің қошқысы өзіңіздің бір жүрегіңізге бір әсер етеді. Гүл соңғы сәттерімізді есімізге аламыз. Гүлді ішкесең бір баяғы өзіңнің бір жас кезіңдегі бір жігіттік сезіміңе келесің. Сондықтан гүл көбейе берсін. Елімізде гүл қанша көп болса, қанша гүлді еге берсе, ол аздық қылмайды. Расында Шымкент қаласы гүлге көмкілген. Мұндағы гүл тамырлары қуатты, ыстыққа да, суыққа да төзімді. Қар түскенге дейін оңын бермейтін гүлдер көп. Қазір ақштың әйгілі петуния гүлі Шымкенттегі жылыжайларда егіле бастады. Жалпы биыл қала көшелері мен жол жиектеріне 1 миллионға жуық гүл егілген. Соның ішінде 140 мың раушан гүлі. Шымкент қаласы аумағында ағымдағы жылы 1 миллионнан аса жазғы гүл көшеттері отырғызылды. Ол көшеттер жалпы қаланың мәдени сәнділігін, өзіндік тұрғыда келбетін келтіру және қала аумағына туристерді көптеп ағымдағы туристерге бір өзіндік келбетін көрсетудің бағытында отырғызылады. Сонымен қатар қала тұрғындарының көңіл күйін жалпы жақсарту мақсатында қаланың бір қалай айтсақ, сәнділігін, мәдени сәнділігін бәрін жалпы түсіндіру бағытында отырғызылады. Қалаға отырғызылатын гүлдердің түрлері, жазғы гүлдің түрлері шафран, тагетис, катарамзы, сальвия гүл көшеттері отырғызылып отырады. Бұл жыл сайын атқарылатын жұмыс. Сонымен қатар қалада өздеріңізге белгілі раушан гүлдер отырғызылып отырады. Раушан гүлдерді айтып кететін болсақ, раушан гүлдер қалада ағымдағы жыл 122 мың түп отырғызылды. Айта өткен жүн, өңірімізде қай сала болсын отандық өндіріс өркен жайып келеді. Өзімізде өндірілетін өнімдер ешкімнен кем емес. Бұрындары базарлардағы гүлдердің басым көпшілігі шеттен әкеліп сатылатын. Қазір өзімізде өндірілетін өнімнің өрісі кеңейген. Ағаш көшеттері көптеп отырғызылуда. Атап айтып кететін болсақ, ағымдағы жылы 80 мыңнан аса ағаш көшеттер отырғызылды. Олар бүгінгі таңда өнім көлемділігі 79-80%. Жалпы 78%-дан жоғары болған жағдайда ағаш көшеттердің гүл көшеттерінің өнімділігі 100% болып есептеледі. Атап айтатын болса, қаланың саябақтарына ағымдағы жылы бөліп жарып айтатын болса, қаланың орталық көшелері мен жалпы
саябақтарына, орталық көшелерге 1 миллионнан аса жазық гүл көшеттері отырғызылды. Қаланың саябақтарында раушан гүлдері отырғызылды көптеп. Раушан гүлдері 22 мыңнан данадан аса раушан гүлдер отырғызылды. Сонымен қатар қаланың өзіндік келбеті, логотипі дейміз. Бүгінгі таңда қала аумағына жалпы осы ағымдағы жылы, былтырғы жылы отырғызылған гүл көшеттерді айтып кететін болсақ, көктем маусымда, биыл көктем маусымда ерте гүл дейтін гүл, қызғалтақ гүл көшеттері отырғызылды. Ол көшеттердің саны 1 миллион 37 мың дана гүл көшеттері отырғызылды. Ол өздеріңізге белгілі, көктем маусымда гүлдеп, жалпы қалаға өзінің бір ерекше келбет сыйлаған айқын. Ауылдық жерлерде де гүл егуді кәсіп еткендердің қатары көбейіп келеді. Былтырлық Қазығұрт ауданында қарқынды. Мұнда жұрттың басым бөлігі хош иісті раушан және қалампыр гүлін егумен шұғылданады. Аудан тұрғындары жылыжайларда 1,5 гектар жерге түрлі гүл өсіреді. Мәселен, осы аудандағы Торбат ауылының тұрғыны Батыр Өмірзақ гүл өсірумен 35 жылдан бері айналысып келеді. Ол ауласындағы 15 сотық жерге Голландияның түрлі гүл көшеттерін отырғызып табыс табуда. Соңғы жылдары сұраныс көп болған соң голландиялық «Черная магия» раушан гүлдерін өсіруді қолға алды. Қазіргі таңда кәсіпкер алақандай жерде 3000 түп көшетті күтіп баптауда. Олардан кемінде 5000 дана раушан гүл өсіп шығады. Гүл өсірумен Сайрам ауданы Ақсу-Абат ауылындағы Ханжүк шаруа қожалығы 2007 жылдан бері айналысып келеді. Кәсіпкер Оқтам Абдырасулов 50 сотық жылыжайда 1 жылдық гүлдің 70-ден астам түрін еккен. Роза, глобус секілді гүлдер түрі көп. Жоғары сортты Жапонияның хризантема атты гүлі де бар. Мұнда топтап гүл шоғыры ретінде шығарылатын өнімнің 13 түрі өндіріледі. Негізінен қожалықта Қытай, Голландия технологиясы қолданылады. Өйткені бұл елдерде гүл өндірісі кеңінен дамыған. Біз гүлшілікпен айналысқанымызға міне Құдай қаласа 11 жыл болды. 11 жылдың ішінде талай-талай гүлдерді өндірдік, талай-талай гүлдерді өсіріп жеткіздік. Оның арасында талай қиыншылықтар болды. Біз әсіресе гүлді өсіру несін, технологияларын Қытайдан, Өзбекстандан, сосын Голландиядан үйренеміз. Неге дегенде, ол елдерде гүлшілік өте дамыған. Голландиядың ұрықтарды аламыз, гүлдің ұрықтарын. Олар біздің тапсырысымызға қарай, олар біздің ауырайымызға бапталған, ауырайымызда қиналмай жақсы өсетін гүлдерді ұсынып, солармен келісіп, қандай гүлдер біздің регионға тура келетінді ақылдасып шешіп, сөйтіп егіп жатырмыз. Сайрам ауданы негізінен көкөніс, бау-бақша дақылдарын өндірумен айналысады. Ал гүл өсірудегі ауқымды тірлікті тек Ханжүк шаруа қожалығы қолға алған. Қол жеткізген табыстары жетерлік. Гүлдердің ең бірде бір жақсы жері, бұл өзіміздің Қазақстандың, өзіміздің отандың өнімі. Оның жақсы жағын айтып кетсек, ол Голландиядан или Өзбекстандан келген гүлдерге қарағанда өзіміздің климатқа бапталған. Ертең мысалға бұл гүлдерді басқа бір қалаға апарып отырғызатын болсақ, олар өзін жоғалтпайды. Қалай біздің теплицада, біздің жылыжайда қандай өсіп жатқан болса, басқа бір қалаға апарып отырғызған кезде де сол күйінде қалып, одан да жайнап, адамдардың көзін қуантып, қаламыздың көркіне көрік қосып, онсызда дамып келе жатқан Қазақстанымызға шырайына шырай қосып, гүлдендіреді. Алға қойған мақсат өте көп, көп нәрселер істелді, бірақ та онымен шектеліп қалуын қажет жоқ. Құдай қаласа, біз розария ашсақ деп отырмыз. Розария дегеніміз розаны жеткізіп, букетқа білесіз, букет үшін роза шығарсақ дейміз. Сосын барып, роза гүлінің
құрытылған гүлі бар ғой, лепестки дейді. Содан иіссу шығаратын, Құдай қаласа, цех ашсақ деген ойымыз бар. Оған шикізат бар дейсіз. Шикізат жетеді. Өндірілген гүл өнімдері Астана, Алматы, Ақтау, Ақтөбеге жөнелтілді. 2 жылдан бері Қырғызстанға экспортталуда. Отандық өнімді Ресейге шығару жоспарда бар. Шаруа қожалығы осымен шектелгісі келмейді. Осыдан 2 жыл бұрын 10 сотық жерге 5 түрлі сәндік ағаштарын еккен болатын. Соны көбейтпек ойлары бар. Өнім өсіп жетіліп келеді. Отандық өнімнің өрісі кеңейді деген осы.